Ешкім саған дос та, дұшпан да емес, бірақ өмір жолыңда кездескен жанның бәрі саған босқа жолыққан жоқ. Иә, мен олардан ақылдырақпын, себебі өзімнің ештеңе білмейтінімді білемін, ал олар өздерін бәрін білеміз деп ойлайды. Арманым азайған сайын Құдайға жақындай түсемін. Ештеңеге қарамай үйлене бер. Жақсы әйел жолықса бақытты боласың, ал жаман әйел жолықса ойшыл боласың. Қолда барыңа шүкіршілік ет, бірақ одан да жақсысына ұмтыл. Әрбір адам күн сияқты, тек оған жарқырауға мүмкіндік беру керек. Бір ғана жақсылық бар, ол білім. Бір ғана жамандық бар, ол надандық. Әлемді өзгертпес бұрын, өзіңді ретке келтіріп, алға ұмтыл. Сөз сүйектен өтпесе, таяқта көмектеспейді. Табиғат адамға көп көріп, көп тыңдау үшін екі көз бен екі құлақ, ал аз сөйлеу үшін бір ғана ауыз берді. Өмірлік тәжірибесі аз адамның айтқан сөзі шын көңілден шығуы екі талай. Мейлі, маған еліктеп айтса да. Өз шаруаңды өзгемен ақылдасу үшін алдымен ол адамның өз шаруаларымен қалай айналысып жүргеніне мән бер. Талқыға салған кезде ғана ақиқаттың беті ашылады. Досыңның жүрегін құр қошеметпен емес, жүректен шыққан шынайы сөздеріңмен жаулап ал. Ізгілік пен игілік жоқ жерде, әсемдік те жоқ. Қалаған адам амалын табады, ал қаламаған сылтау табады. Адамдарды таныған сайын өзімнің итімді қаттырақ қадірлеймін. Мен өмір сүру үшін тамақтанамын, ал кейбіреулер тамақтану үшін өмір сүреді. Ақшасы жоқ адам кедей емес, арманы жоқ адам кедей. Таң қаласың, кез келген адам қанша қойы бар екенін жатқа біледі, бірақ қанша досы бар екенін айта алмайды. Сонда достықтың бағасы қанша? Тәуірлер тәуір кісінің тойына шақырусыз да бара береді. Өнерден жақсы, білімнен үлкен, ұяттан сұлу ештеңе жоқ, ал қызғаныштан асқан дұшпан жоқ. Ой қуу дегеніміз өлімге дайындалу. Мен сені көрсін десең, сөйлегін. Ашулы адам ешқандай пайдасыз өзгелерді жәбірлейді. Егер сендер дауыс беру арқылы бәрін шешуге болады деп ойласаңдар, онда Афинаның бар иттері атқа айналсын деп дауыс беріп көріңдер. Ең үлкен жетістік өз кемшіліктеріңнен арылу. Ақыл біліммен шектелмейді. Бақыттың кілті оны тоқтаусыз іздеуде емес, барға қуана білуде.
Денсаулық бәрі емес, бірақ денсаулық болмаса, бәрі бекер. Сұлулық адамды уақытша басқаратын патшайым. Сенің шағымданып жатқан мәселең шешілетін болса, неге шағым айтасың? Ал ол шешілмейтін мәселе болса, шағымданып нең бар? Дана адам мейірімді келеді. Барға ризашылық білдіру біздің табиғи байлығымыз, ал сән-салтанат жасанды бейшаралық. Ең жақсы неке әйелдің көр, еркектің саңырау болғаны. Тек ақымақ қана барлық нәрседен кілтипан іздеп отырады. Адамдар ненің жақсы екенін біле тұрып, бәрін керісінше істейді. Жанашыр ақылшың болса, әлемдегі ең бай адам сенсің. Адамдарға сыр сақтағаннан гөрі, жанып тұрған отты ұстаған оңай. Қалай көрінгің келсе, солай бол. Логика айтады, егер сен бақытсыз болсаң, демек сенде бақыт жоқ. Онда орныңнан тұр да, оны ізде. Ал парадокс, егер сен бақытты іздесең, оны жоғалтасың. Жай ғана түсін, бақыт сенің жаныңда. Нағыз даналық, жақсы мен жамандықты ажырата білуде. Мен афиналықта, гректе емеспін, мен әлем азаматымын. Өзің қандай болсаң, сөзің де сондай. Шектен тыс ғашықтық ең жаман жек көрушілікті туғызады. Егер әр нәрсеге әуесқой болсаң, онда сен көп білетін боласың. Өнермен айналысқандар оған жан дүниесіндегі барын берсін. Азға қанағат еткендер Құдайға жақындай түседі. Біреуді сынамас бұрын өзіңнің өткеніңді есіңе түсір.